12 жасқа толған балаларға арналған. Ассаламу алейкум, құрметті спорт көрермен. Эфирде Сыр спортының насихатшысы Байге бағдарламасы. Эфир жүргізушісі мен Әділжан Бердібеков. Алдағы минуттарда аймағымыздағы айтулы спорт жаңалықтарын назарларыңызға ұсынатын боламыз. Төл арнамыз қосулы болсын. Еліміздің 36 үздік балуаны 8-ші маусымда Қазақстан Барса атағын алу үшін бәйгеге түседі. Осымен 9-ші рет өтетін бәсекеге еліміздің 14 облысынан, Нұрсұлтан, Алматы, Шымкент қалаларынан және күштік құрылымдар арасындағы турнирде іріктеуден өткен 36 үздік балуан қатысады. Қазақстан Барса турнирінің биылғы жүлде қоры қомақты. Жеңімпаз атанған балуанға алтын белбеу мен алтыннан құйылған ауыспалы тайтұяқ табысталады. 2-ші және 3-ші орын иегерлері сәйкесінше күміс және қола белбеулермен марапатталады. Сонымен қатар әр белдесуге жеңіске жеткен үшін 100 мың теңге беріледі. Сондай-ақ жылдағы дәстүрге сай жанкүйерлер арасында автокөлік ойнатылады. Қазалыда Кеңес одағының батыры Үрмәш Түктібаевты еске алуға арналған грек-рим күресінен 2004-2005 жылы туған жасөспірімдер арасындағы республикалық біріншілік өз мәресіне жетті. Кеудесін оққа тосып отанын жаудан қорғаған Кеңес одағының батыры Үрмәш Түктібаев 34 жасында Қазалы аудандық әскери комиссариат арқылы майданға аттанған. Пулеметшілер бөлімшесінің командирі майдан даласында 4 рет жараланған. Алайда солтүстік батыс майданында неміс фашистеріне қарсы кескілескен шайқас кезінде ерлікпен қаза табады. Отан қорғауда оққа ұшқан ер есімін ұлықтау мақсатында осынау шара ұйымдастырылды. Мұндай игі шаралар ауданымызда көптеп ұйымдастырып келеді. Солардың бірі Кеңес одағының батырын еске алу мақсатында өткізілетін осы турнир. Биыл екінші рет ұйымдастырылып отырған дәстүрлі сайыс соғыс сарбазының ерлігін ұлықтауға бұқаралық спортты дамытуға мүмкіндік беруде. Қадірлі қауым, ел үшін кеудесін оққа төсеген батыр бабамыздың өмірден өткеніне ғасырдан асса да есімі халық жүрегінде бір сәтке өшкен емес, қайта уақыт өткен сайын санада жаңғыра түсуде. Баба есімін жаңғыртып, өнегелі өмірін бүгінгі буын санасына сіңіруді мақсат тұтқан жарыстың жасөспірімдерге берері көп. Мұндай бәсекелердің ел намысын қорғайтын болашақ мықты балуандарды баптауға ықпалы зор. Балалардың бабын байқап, қанатын қатайтар республикалық додада жас балуандар 14 салмақ дәрежесінде жүлделі орындарды сарапқа салды. Турнирде сәтті өнер көрсеткендердің бірі 57 келіде. Классикалық күрес түрінен облыс чемпионы Ердос Ермекқали. Мен бұл грек-рим күресіне 5 жыл қатысқан болатынмын. 5 жылда жетістіктер өте көп. Мысалы, осы жылы айтатын болсам, осы жылы мен облыс чемпионатынан 1-ші орын алдым да, Қазақстан чемпионатына барған тұрмын. Қазақстан чемпионатына барғанда дайындығым аз болып қалды. Соның әсерінен алмай қалдым. Және мен осы Түктібаев жарысына 2-ші рет қатысып жатырмын. Оның 1-ші жарысында чемпион болған болатынмын. Және осы 2-ші жарысым 1-ші айналым сәтті аяқтадым. Бірақ өздеріңіз көргендей, 1-ші айналым ұтылып келе жаттым, бірақ 2-ші таймда бар күшім салып жеңген болатынмын. Ал аса ауыр салмақта шеберлік сынасқан Қоныш Амангелді өткен жылы бұл турнирдің 3-ші орнын қанағат тұтқан, биыл топ жаруды көздейді. Үрмеш Түктібаев жарысына алдыңғы жылда қатысқан. Ол жарыста шамалы дәрежем жетіңкірем, 3-ші орын алып қалдым. Осы орында 1-ші сұхбатымды жақсы өткіздім. Биылғы мақсатым осы турнирде чемпион болу. Тартысты өткен турнир нәтижесінде қазалылық өрендер жалпы командалық есепте жеңіске жетті. Екінші орын қызылордалық жас балуандарға бұйырса, үздік үштікті Алматы облысының спортшылары еншіледі. Жалпы айтулы додада аймағымыздан және Алматы, Ақтөбе облыстарынан келген 150-ге тарта жасөспірім бақ сынады. Облыс орталығында Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген жаттықтырушысы, даңқты футболшы Тимур Сегізбаевтың жүлдесі үшін дәстүрлі турнир болды. Алдағы бәсекесінде өңірімізден 12 команда шеберлік көрсетті. Қазақ футболының аңызы Тимур Сегізбаевтың есімін ұлықтауға арналған турнир биыл 11-ші мәрте жалауын көтерді. 2005-2006 жылы туған жасөспірімдерден құралған командалар аңыз ойыншының жүлдесі үшін 3 күн бойы жасыл алаңда бақ сынады. Жеңімпаздар мен жүлдегерлер ел чемпионатының 13-ші туры аясында Қайсар мен Ертіс матчының үзілісінде марапатталды. Тартысты турнирдің 3-ші орнын Шиелі ауданының жас аяқ топшылары иеленсе, күміс жүлде Қайсар футбол орталығының шәкірттеріне бұйырды. Ал алтын жүлдені номер 6-шы спорт мектебінің жасөспірімдері қанжы қалады. Осы турнирде 12 команда болды. Біз әр ойын қиындау болды. Бізге ең қиын соперник, ең қиын қарсылас Қайсар командасы болды финалда.
оларды 3-2 есебімен ұттық. Жеңіске жету оңай болған жоқ, бірақ дайындығымызды арқаңызда бірінші орын алдық. Хабарымызды жалғастырамыз. Футбол тақырыбында тағы бір ақпар. Футболдан Қазақстан премьер-лигасының 13-ші тур ойындары өтті. Жергілікті Қайсар Керекудің Ертіс командасын қабылдады. Қос қарсыластың кезекті ойыны алаңгерлердің пайдасына шешіліп, Қайсар 2-0 есебімен басым түсті. Қос команда биылғы жылы 3-ші мәрте жасыл алаңда қарсылас атанды. Алғашқы кездесуде сырт алаңда қасқырлар 0-1 есебімен жеңіске жеткен болатын. Команда капитаны Мақсат Байжановтың соққан жалғыз голы Қайсарға жеңіс әкеліп, 3 ұпай сыйлаған. Мұнан соң қос ұжым ел кубогының ширек финалында жолығып, елордада өткен кездесуде сыр аяқ топшылары тағы да басымдық танытты. Есеп 1-2. Қайсар жанкүйерлері сырдың бас командасы бұл жолда қонақтарын айласын асыратына сенімді болды. Стадионға жиылған көрермен қарасы да аз емес. Алғашқы минуттарда жылдам қасы шабуылға шыққан қонақтардың есеп ашар мүмкіндігі болғанмен, Қайсар ақ басын күзеткен Григоренконы қапы қалдыра алмады. Ал ойынды баяу бастаған алаңгерлер болса, уақыт өте допты өз бақылауында ұстап, қарсыластарға тактикалық тұрғыда қысым көрсетті. Алайда бірінші таймда есеп ашылмады. Ал екінші 45 минуттықта алаңгерлері батыл қимылдап басымдықты күшейте түсті. Қызылордалықтардың шабуылдағы ширақты қарсыластың қорғанысында қателік жасауына әкеп соқты. Нәтижесінде ойынның 47-ші минутында Тигран Барсеген алаңгерлерін алға шығарды. Салынған голдан кейін қайсарлықтар шабуылды үдете түсті. Қарсыласты қос қапталдан қысып, жылдам шабуылдармен тықсырумен болды. Нәтижесінде ойынның 84-ші минутында алаңгерлері есепті 2-0-ге жеткізді. Бұрыш шамадан көтерілген допты қақпа торына дәл бағыттаған Қайсар қорғаушысы Абдел Азиз Ламанш. Есептегі айқын басымдықтан кейін Қайсар ойыншылары қалған уақытты қорғаныста өткізді. Қонақтар Қайсар қақпасын бірнеше мәрте нысана қалып көргенімен Григоренко қателік жібермеді. Қорытынды есеп 2-0. Первый тайм еще играли. Бірінші таймды жақсы бастадық, дегенмен есеп аша алмадық. Ал екінші тайм басталысымен гол жіберіп алдық. Ойын өте ауыр болды. Негізгі құрамның бірнеше ойыншысы жарақатына байланысты алаңға шыға алмады. Оның ішінде Фонсека да бар. Командамыздың өзіне сенімділігі басым болды. Бірнеше гол соғатын мүмкіндіктер жасадық. Екі гол салдық, бұл жеңіс үшін жеткілікті болды. Командаға алғысым шексіз, өте жақсы ойын көрсетті. Қайсар өз алаңындағы жеңістен кейін 26 ұпаймен турнирлік кестедегі 4-ші орнын сақтап қалды. Енді дала қасқырлары 15-ші маусым күні ел чемпиондарына қонаққа барады. Бала болашақтың бастауы, ал болашағымыздың берік болуы үшін ұрпақ саулығы басты маңызға ие. Балаларды қорғау күніне орай салауатты өмір салтын қалыптастыру мақсатында жасыл марафон жүгіру сайысы ұйымдастырылды. Балғындарға арналған шара достық үйінен бастау алды. Алдымен марафонға қатысушылар 3 топқа бөлінді. Мерекелік көңілге орнаған алаңда балалар заманауи би билеп, математикалық, географиялық сұрақтарға жауап беріп, өз білімдерін сынады. Жеңіл атлетикалық жарысты Сбербанк ұжымы мен облыстық дене шынықтыру және спорт басқармасы ұйымдастырған. Облыстық Қазақстан халқы ассамблеясы бірқатар Қызылорда қаласында орналасқан банктермен бірлесіп, бүгін мына Қызылорда қаласының балаларына бір жақсы мерекелік шараны тарту еттік. Достық үйі алдында бір 200-ге жуық балаларды аталарымен бірге бастарын қосып, жақсы программа, балаларға арналған өлен, би, сонан кейін барып, осы үлкен шараның ресми ашуы болып, балаларымыз марафонға жүгірді. Жасыл белбеу деген марафонға біздің де облыстық Қазақстан халқы ассамблеясының этнос өкілдерінің балдары қатысты. 50-ден астам бала 7 жастан 13 жасқа дейін жүгірді. Жүздері балбол жайнаған балалар өздерін құнды бір ертек әлемде жүргендей сезінді. Темір адам мен сайқымазақ белханшай мерекелеріне ұмытылмастай әсер қалдырды. Балаларды құттықтап осындай іс шара жасап жатырмыз. Қазіргі 5 жас пен 7 жас аралығындағы балалар 100 метрге жүгіреді. Одан кейін 8 жас пен 10 жас аралығындағы балалар 200 метрге жүгіріп жатыр осы қазір. Одан кейін 11 жас пен 13 жас аралығындағы балалар 300 метрге жүгіреді. Жеңіл атлетикалық жүгіруде 300-ге жуық бала бой көрсетті. Олар жас ерекшеліктері бойынша 3 кезеңді қамтыды. Жарыс соңында жеңімпаздарға арнайы сыйлықтар табысталды. Мен 7 жастан жарыс қиын болған жоқ. Жүгіруде бірінші орын алдым. Марафонға қатыстым. Мен 7 жастамын. Мен 2-ші орын алдым. Жарыс маған қатты ұнайды. Мен жүгіру сайысын
жарысына қатысып, екінші орын алдым. Жарыс қиын болған жоқ. Осылайша балғындардың көңіліне шаттық ұялатқан шара өз мәресіне жетті. Ардақты ағайын, бүгінгі шығарым жат осындай. Өздеріңізден бір аптаға қоштасамыз. Спортты жаныңызға серік етіп, бағындары білесеріңіз көп болсын.